Неке адалдығын бұзба деген өсиетті де естідіңдер. Ал мен сендерге былай деймін. Кім бір әйелге құмарта қараса, оның өз жүрегінде сол әйелмен неке адалдығын бұзған. Иса сөзін жалғастырып, астарлап былай деді. Егер оң көзің секілді өте құнды нәрсең сені күнәға азғырса, ол сен үшін ойып алып лақтырып тасталған сияқты жоқ болсын. Бүкіл денеңнің тозаққа лақтырылғанынан көрі, бір мүшесінен айырылғаның артық болар еді. Яки оң қолың сияқты өте қажетті нәрсең сені күнәға азғырса, ол сен үшін шауып алып лақтырып тасталған сияқты жоқ болсын. Бүкіл денеңнің тозаққа лақтырылғанынан көрі, бір мүшесінен айырылғаның артық болар еді. Кім әйелімен ажыраспақ болса, оған арнайы куәлік қағазын беруге тиіс деген бұйрықта берілген. Ал мен сендерге былай деймін. Жеңіл жүріске түспеген әйелімен ажырасқан әркім соның неке адалдығын бұзуына себепші болады. Кім күйеуімен ажырасқан әйелге үйленсе, сол да неке адалдығын бұзады. Ежелде жұртқа «Анттарыңды бұзбаңдар, жаратқан иеге берген уәделеріңді орындаңдар» деп бұйырылғанын естідіңдер. Ал мен сендерге былай деймін. Үстірт ант етуші болмаңдар, не көкті атап ант бермеңдер, ол Құдайдың тағы. Не жерменде ант бермеңдер, ол оның табан тіреніші. Не Иерусалиммен де ант етпеңдер, ол ұлы патшаның қаласы. Өз басыңмен де ант берме, себебі шашыңның бір талын шын мәнінде не ағартып, не қарайту қолыңнан келмей. Қайта, сендердің «я» дегендерің шынымен «я», «жоқ» дегендерің шынымен «жоқ» болсын. Бұған қоса айтқандарыңның бәрі жамандықтарыңнан келеді. Сендер көзге көз, тіске тіс дегенді естідіңдер. Ал мен сендерге айтам, зұлымдық жасағаннан кек алма. Егер біреу бетіңнің оң жағын ұрса, оған сол жағын да тос. Кей біреу соттасып, көйлегіңді тартып алғысы келсе, оның шапаныңды далуына қарсы болма. Немесе біреу сені бір шақырым жерге еріп, жүгін көтеріп жүруге мәжбүр етсе, онымен екі шақырым жүр. Сұрағанға мұқтажым бер, қарыз алғысы келгенге де теріс қарама. Сендер маңайыңдағы адамды жақсы көріп, жауыңды жек көр дегенді де естідіңдер. Ал мен сендерге айтам, жауларыңды жақсы көріңдер, өздеріңді қудалағандар үшін жаратқан иеге мінәжат етіңдер. Осылайша көктегі әкелеріңнің рухани балалары боласыңдар. Ол жамандарға да, жақсыларға да күн сәулесін бірдей түсіріп, әділдерге де, әділетсіздерге де жаңбырды бірдей жауғызады. Ал егер өздеріңді жақсы көретіндерді ғана жақсы көрсеңдер, онда сендерге қандай сый берілмек? Тіпті күнәлі салықшылар да солай етпей ме? Сондай-ақ, өз бауырларыңмен ғана жарқын жүзбен амандассаңдар, онда басқаларға қарағанда қандай ерекше іс істейсіңдер? Тіпті Құдайға мойын сұнбайтындар да солай етпей ме? Сонымен, көктегі әкелерің қандай мүлтіксіз болса, сендер де сондай мінсіз болыңдар.